Мен Нудыс Фанбасфонова, Фаберлик компаниясы кумыш директорымын, Ангрен Шахрыданмын, Йошым 27-да, узымны Фаберлик офисым бар. Мен узы Фаберликка просто косметикасыны орзамыр қолыш чүн кегема. Кимдір пүліге келады, кимдір саяхатыге қызып келады. Менде бұ инконетлер барады, ва менге айны орзамыр қолыш қызырады. Қызымыз мен тәкілген қыз сеп үчін ерішті қоқлайген. Мен есі пақат соту, бауында қойген пойдасыға нәрсаларыны орзамырақ олыш үчін қаракет қылар едім. Ва наставнигымызы директор кече бөген объемны скидкаларын айтшы, мен қақ дөйім қызларын потолок болып тұрым, қайрон қоларды, и менге қызық емес еді. Лекен, күнлардан бір күні директорлар йығылышы болады, ва директорлар йығылышыға мен 6% болып қоламан. Чормода бүгін 2 күнлік семинар еді. Шу ерді, вышестоящий наставнигім Күлфия Талипова, директор ва бірлер кече бүген оликларыны, бонусларыны, бонус материалын, развитиелерін айтып бергеннен кейін, рас қалымға орды. Мен мұнақа пүлләр үшін ішләшті қоқылыймын. Чүнке мен түшініп еттім. Мен қанча дарамат қылшым, фақат менге бауыры. Мен хеч кем білән талашым керек емес іш ордым үшін. Премия үшін хеч кем білән талашым керек емес. Хама нәрсе өзімге бауыры. Қанча олег оламан, қайсы дәвләтлерді адам оламан, қандай графикті ішлеймін, хамасы фақат өзімге бауыры қайды. Шукундан башлай, мен Фаберлик компаниясында команда ерішті башлайгенмін. Тасан Нахойл, дейштан өзге сөзім йоқ, албатта. Сіз үчін Фаберлик асылыда нема? Бірінші орында бұл байрамдан байрамгечі хайот. Айткерімдай, мен көп бір ұр шақырлығы бошты яқшы көрімін. Саяхат қымышлы, яғни солардан танышы яқшы көрімін. Оша дәуірді мен адвокатурада ішлеткен вақтым деген. Ва битті, байрамлардың биттасы да шындық семинарда отырып біз ойлап қолдым. Адвокатурада шынша етіштадым. Біз байрамларда 8-ші мағат, яғни ел ұзағы борсы, бітті адвокатын тұғылген құнды общий юғылы ойнап келарды қолос. Четке саяхат, түгіл, башқа шахарге борып, компания бұлар дамып келіште үлөзі ам йоғыды, иккатта ешті дейін соңларда моршыны ам қоқламысыз. Еш қыз бөгеніңізден кен. И ұшында ойладым. Башқа давлат іші менге Фаберлик берген инконетларын бермайды. Байрамдан байрамгече башқа хич қайсы іште ішлі олмаймын. Онын кейін гөзәлік. Ва менге дарамат ахырге нұқта бөген. Кім ердір біріншісі дарамат болса, менге ең ахырге қызықшым бөген. Ва бұндан афсусланмаймын. Демак, сіз компанияге нафақат дарамат. Яғни, хозыр өзіңіз айтқаныңыздай дарамат мен үшін ахырге орында еді. Сіз бұл компанияда өзлігіңізді топқаныңыз үшін ва мана компания беріп жатқан имкониятлары жоққан үшін қолғансыз. Да, құдды шындай. Компания білән ішлегеніңізді сіз қоқлайсыз мұ, жоқ мұ, өз үстіңізді ішлешке мәжбұрсыз. Көп оқу семинарлар болады. Масалан, бір нече үлді дөм өткізілерге академия лидерсі ба бұр. Шонсаларын одамына оқышке борсалар, мен Тошкенге кеп-кет үшін келардым. Оқыған нәрсаларын көбіні бошыда қолламайымын, декі наставниклар айтады, бары бір менде қолады. И оша нәрсаны директор бөгенін кен, директор болышым кече, жүдем тәтбік қылгенмін. Вақтыда қымайгенмін, декі қамасы кейін керей болды, қамасын тәтбік қылдым. Айна шу байрам орқалы мен команда қылышты бошлайгенмін. Обязательно оқыш керек, и оқыш немеге керек, жығылышлардан біттасы да, уже мен компанияның условиясын бажармадым, оша елі байрамны чеке саяхатке бармадым, но офис очтым. И 2 жылдан кейін бірденге 3 званияны тастықладым. Оша офисті очкенімді бірінші барганымды, офис рахбарлары ва директорларыны йығылышты, мана шу академия лидерсі 3-та қатнашкенлер, онлайны туринар дегенде залы 80% орнына тұрген. Бұ дегені академияда оқы дейсімі қайырды оқышыздан қатпей назар, оша вақытта сіз акцияны бажармаген бұл сезі, сізді қандай деп ютубқа ершіз бұл тамға, сіз мәжбурсіз ютубқа ершіке, бұл өзіден өзі сіз алып келеді. Бұл үшін тайор болыш керек екен, тұрымын? Хоқш керек, да, тайор болыш керек.
и обязательно билимларни олиш керек, yangiliklarni. Chunki komandaga doim yetkazishingiz kerak. Siz bilan komanda qachon bo'ladi? Qachon ularga siz qiziq bo'lsangizgina bo'ladi. Agar siz qiziq bo'lmasangiz, siz hech narsani bilmasangiz, sizga xuddi shunaqa sizga o'xshagan insonlar keladi. Men xohlardim, meni komandamga aynan bilimga chaqqoq, spokoyniy odamlar bo'lishini, o'zim spokoyniy bo'lganim uchun. Haqiqatan ham komandamda hamma spokoyniy. O'qituvchilar, vrachlar, yuristlar aynan meni komandamda shunaqa o'zini bosib o'rgan, spokoyniy o'rganadigan insonlar. Ba'zi komandalarga e'tibor bersak, shovqinli komanda bo'ladi. Lider qanday bo'lsa, komandasi xuddi shunday bo'ladi. Albatta aytishadi-ku, komandangda qanday insonlar bo'lishni xohlasang, avvalambor sen shunday inson bo'lgin deyishadi, to'g'rimi? Ha. Yulduzxon, qani ayting-chi endi, siz shunday darajaga erishingiz uchun barbirga ham usullardan foydalangansiz, to'g'rimi? Odam yozirish, o'sha yangi maslahatchilarni jalb qilish usullarimiz ham mavjud. Siz aynan qaysi usullardan ko'proq foydalangansiz? Men ko'proq domashniy kružok, master-klassdan foydalanaman. Onlayn men uchun og'ir. Menga internetda o'tirish, yozishish, meni asablarim buziladi undan narsada. Menga inson bilan gaplashish osonroq. Master-klass, domashniy kružok tuzuv joyi. Master-klass o'tkazasiz, chiroyli qilasiz. Butun master-klassingizdagi hamma xursand, chunki yuzlar taranglashgan, sirasi effektini ko'rgan. Ular obязательно kimdir bittasi bo'lmagan, hech bo'lmaganda bitta odam master-klassga podpiska bo'ladi. Boshqalari unga zakaz beradi. Bitta master-klassdan kamida 50-100 ballik bo'lmadim deganda zakaz olinadi. Chunki har bitta ayol kishi go'zal bo'lishni xohlaydi. O'zini go'zalligini, latofatini uzoq yillar davomida saqlab qolishni xohlaydi. Поэтому menga aynan master-klass udobli. Chunki bizda ham xalqimiz ko'rib yaxshi ko'radi. Vot chiroyli narsa, ushlab yaxshi ko'radi, hidlab yaxshi ko'radi. Ko'rgandan keyin ishonch hosil bo'ladi, sizga ishonib ishlaydi. Menga shu usul aynan ma'qul keladi. Master-klass orqasidan bitta novichok yozdirishingiz uchun nechta insonga master-klass o'tasiz? Odatda 5-6 kishi bo'ladi master-klassga. Gap bo'ladi, tug'ilgan kun bo'ladi. Masalan, kimnidir ish joyiga boramiz. Agar boshqalarni привлекать qilish imkoniyati bo'lsa, вообще желательно bitta odamni tashqariga chiqarib borib jo'natirish. Qancha ko'proq master-klass o'tkazilsa, charchisiz, kunni oxirida xolis qolmaydi, gapirolmay qolasiz. Ular obязательно zakaz beradi. Hozir zakaz bermagani keyingisiga уже keyingi 2-3 kunlik обдумать qilib baribir zakaz bo'ladi. Qancha ko'p master-klass qo'lingizdan odam o'tsa, shuncha sizga приятный, ular xursand bo'ladi, ikkinchili ular zakaz beradi. I sizga ishonishadi. Siz taklif qilgan odamga ham, siz registratsiya qilgan odamga ham ishonishadi. Palonchini shogirdida, u biladi, undan so'rasang, senga kerakli narsani to'g'ri tanlab beradi deb ishonish уже bo'ladi odamda. 4-5 ta odam savolimizga qaytadigan bo'lsak, 4-5 ta odamga master-klass o'tsangiz, shundan bittasi yoziladimi? Yoziladi. Taxminan yoziladi. Yozilmagan qo'rqqan taqdirda sizda в любом случае 50 ballik zakaz ushlardan bo'ladi. Hech bo'lmaganda sizning har doimgidek xaridoringiz bo'lib qoladi. Ha, hech kim registratsiya bo'lmaganda o'sha 50 ballni o'zingizga urib berib turib unga sotasiz, ham sotuvingizdan ham avion skidkadan opять же foyda qoladi. Master-klasslarni ko'p qilar ekansiz. Sizning sevgan mahsulotingiz, bilaman, juda ham ko'p mahsulotlaringizni sevasiz, sizdan ko'rinib turibdi va bilamiz. Biror birini, ikkitasini aytib bera olasizmi? Men aytganingizda hamma mahsulotlarni sevaman, главное insonga to'g'ri tanlab berish, o'zingiz uchun to'g'ri tanlash. Hozir menga открытие bo'lgan mana bu Glam Team paletkasini sizlarga aytib o'taman. Menda oldindan bu paletka bo'lgan, lekin ishlatishni bilmaganman. Ishlatishni qachon o'rgandim? Hozir modellik maktabida o'qiyman. И o'sha vizajist bizga o'rgatdi. Qizlar, paletka офигенная. Chunki bitta paletkani ichida 5-ta mahsulot. Siz kosmetichkaga biror joyga shoshib ketsangiz, bitta rumyana, bitta pudr, highlighter, bronzer, alohida 5-ta mashuncha narsani solmaysiz-da, bitta chiroyli paletkani solasiz. Biror joyda ochsangiz ham g'urur. Rumyana, ko'rib turganingizdek, highlighter, pudra,
bronza и так темный серый модель артистеса. Так bronza до темный рава, да, кузе. Битта палетка, да, маза как чистотасис. Олден тюлярды, что кумат, лекин. Но особенно касы, ждем нормально. А на садик консультантлари вообще выгодно. 70% скидки, биттасын оласа, маза как чистотасис. Айтмин макачаргина. Узлари куруаласла. VIP-консультант хақыда гапырдыңыз, оны ма? Айты беренші. VIP-консультант бұл, битті консультант шахси юз бал харкаталықты бажарыш. Бұл жүдейін зор жойы компанияны севаман қызы просты. VIP-консультант бүгенізді просты оди консультантке 3% скидка бар, 30 мин сон пүл чықады кейінгіз аказизге. Бұл деген битті мақсулотты сіз олеткеніңізді, допустим, интим келді олепсіз, 30 мине 45 мин сон порыз. И қарай, 70% скидка сізге битті мақсулотке берілады. Сіз 18 катал дауымында 100 балын тұқтосыз деген үшін VIP 18 болырсыда, шынақы 70% скидкіна сізге уже бірмас 2-та берілады. Шында сіз каталықта қымбат шыққан нәрсе көріпсіз, деген сіз көңіністі сияпты, масалы мамынаққа палетка өкім ұлсам, қымат күшон, қымат бэби фейс күшонын іштеттіма, чүйке өзім 70% скидкамге ұнаман, аңча орзаныге. Құд үшінде ікті мақсулатты 70%ге оласыз. Ұндан фойдайыз, соткен тақтырызда сізге 150-ні, 200-ні фойда қолады 70%-ні өзіден. Қойген мақсулатларызды әп, сізді 20% обязательно скидка болады. Бұндан қар бір үсон фойдаланышыш шарт. Фойдаланмасы ек күлупа. Бойы айтып өткеніңізде, мастер-класс бажары борса, 5-ті адамыңге тахминан мастер-класс бажарсы, 5-ті адам хеч болмагенді, азо болмаген тақтырды хам, 52 балык сізге заказ олып берарген. Бұ дегені 2-ті мастер-класс қылсы, демәк 100 бал бажар оларкен, дейді? Да, да. Системна елге қойса, обязательно. Күніге 2-ті мастер-классыға 5 кіші-5 кіштен ұттырса, нормалі үлгірса болады. Чөнкі 1-ті мастер-классыға күзеті 2 сауат вақыт кетады. Пакуын организовать қоласыз, түгеті, лёқын заказлар, опчық кетшірке, жа болса 2,5 сауат бұл кетады. Қазір сізді тәкліфізден келіп чыққан қолетті, мен шүндей бір қоласыға келдім. Каталог 21 күн болса, мен бір күнгіне ішлесам, яғни 2 марта мастер-класс бажарсам, 100 балым бор екенде, доғыр ма? Да, конечно, вот именно. Ба командамге шүндей мастер-класс қылышларын ұргетсам, 30-та адамге, бұ демәк мен кәміді директор болу оларды? Да, бір ойды спокойно боласыз. Мұқымы, оны системді қарпын қысыз, обязательно результат берады. Мастер-класс білен тұнмы ішлеген лидерлерді қар дойым результат бұген. И оларды адамлар юзіге танышады. Ой, балам, че дейді өспет еткен? Мен тұрайлық бұгенсі, ешіздамы дейді. Оларды қасыдыр вақыт өтіп, көріш жүдерім яқымлы. Сіз менге кремлер таңына беру дізді, өшін юзлерім яқшы бұл бұгенді де, и сізді брендізі олар адвокаты болады, башқаларды маслахат берішеді. Оларды рахматыны ештіш, тұшы өзгерчі марок. Жудахан, қошыламан гәпләріңізге реча қақыды гәпірдіңіз, қозыр системалі бажарыш керек дедіңіз. Қандай речаларыңіз бор, бабу, іш юналшыңізні қандай речаларге асасан бажары борасыз? Реча құгенді жылайтыны ұжы бір хақта олдым. Қайсы жөйге айнан борасыз, қайсы консультантизден борасыз, сүйоз боласыз. Бір хафтада нечі марта мастер-классыласыз, деуке бір каталогыда болмады? Қозырге күнде хафтада 2 марта асылсан, ұртача 2 марта қылымын. Базыда қымай қоп кетемін, но хафтада 2 марта қыгенден біләмашты сразу результат болады. Желательно хафтада 4 күн қысыз, қойген 3 күні, Ularına işləşki vaxt acıratış gələk. Məsələn, 3 gün master class qalasız, 1 gün master class qalasız, 2 gün qalasız, oşanlar üçün qəsində işlərdiyiz, zəkriplət qalasız. Kəm master class qalasız, yana zəkriplət qalasız. Əgər zəkriplət qalmasında qoy borsayız, o uzun sanatı qoyu getirdi, işlər istən çıxıqdadır, siz işsizdən çıxın, uyan istən çıxadır. Yəni zəkriplət dəkəndə savol cavab, nəmanı düşündü, nəmanı düşünmədi? Қайсы соғолы қоп кетті, екі базы бір, бұрар бір нәрсаны істен шығарып қойшы мүмкін, тұғыры мұн? Да, обязательно, да.
Кейн уны башқалар белән эшләштән өйрәнүче кирәк. Обязательно бу мәхсулаты үреткәндә, заказ кылыткәндә хәле күп савоннары булады. Чөнки бу мәхсулатны ничек хәле белмиде, кия нима тәклиф кылышны белмәйде. Улар 2-3 мәртә эшләгәндә ки анча самостоятельно булып калады. Уннан кин башкасы яңа переключаться кысыз булады, уны үзенә куйды. Bitta novichokka, demak, masofat o'tgandan keyin 2-3 marta u bilan telefon orqali yoki ofisda ko'rishib, yana tushuncha berib borish kerak. Обязательно. Zakaz urishidan oldin. Novichokka zakazni сразу urasiz, kada masterclass o'tkazyapsiz, registratsiya qildingiz. Joyda uni zakazlarni uramiz, сразу o'ziga zakaz urishni o'rgatamiz i dalshi qolgan tanishlaringdan borib zakaz olib o'rgatiladi. Keyin u boradi, zakaz ololsa ololadi, ololmasa yana bir marta umla masterclassga borasiz. Birgalikda. Birgalikda i желательно сразу o'zini masterclassga tuzi qo'yib yuborish. 2-3 ta odam qilgandan keyin yoningizga qo'yib qo'yib qildirsangiz, вообще rezultat zo'r bo'ladi. Chunki harakatda ma'lumcha ko'proq natija bo'ladi va esda qoladi. Yulduzxon aytingchi, kompaniyadagi rejalaringiz haqida gapirib bera olasizmi? Kompaniyada вообще, мені хочем бу компания партнеры болеш. Мана бу бір ел ішіда бриллиантовый директор статусуны очып тастықлайш. Ике тур ел ішіда партнерлікті тастықлайш ниятым, чтобы бутыл Узбекистанны қарба шахарды мені директорыма өзіне офисы бұлышу қоқтыма. Бутыл дүниода мені командамды лидерлер бол, қар бетті республикада Арбитта вилоятида камада биттадан директор өзіне офисы білен бұрыш қақлима, чтобы бұрыр давлетке болсай, бәртті залларды, үлдар үшін именно занимательді дарслар өтті бір-бірден танышып, қар дүнионы қар битті шақырды, мені консультантларым, ішпауылетім маздақып айнын ішлеткен бұрышын қақлима. Albatta, hamma maqsadlaringizga erishing, aynan Faberlic bilan o'ylaymizki, barcha imkoniyatlar aynan bizning kompaniyamizda bor va shuning uchun ham siz bu yerda ishlayapsiz. Да, поэтому aynan да, Faberlic-da shuning uchun bor. И bilasizmi, Faberlic-da ko'p darslar bo'ladi, kompaniya har xil imkoniyatlarni beradi-yu. Вот Мария Азарёновна про системасы бойынша компания бізге дарс өткен болған. Мария Азарёнов дәрсін оқырғы үші өтмеген болсам, да, яна именно Мария Азарёнов орқалы психологический группалығы көп болды. Мені керекле нәрсіне өшіптің топтың, именно қайсыда дәрсінді қатнаштым, и өшені орқасыда бізді психология университетке, мүлі университетімізге психология университетке өпішке көрді. Үнгәтча, мен көп еңірдауымды айна юриспруденцияға қызықын топшырадым. Хозыр худоға шүкір қылама, өші вақты кірмегенімге. Чүнке вақт өтті, менің қызықшым күнге соңында. Афабирлікті білесілер ме шо? Қадрым қана қадыр яңын басы болды. Осы компания екелдік, мәлімгі бары келдік, ұжы шкафларға қарайып ман. Чүнке дон қызыққа деген бұрын нәрсе яңгелік шықады. Менге яңгелік қызық. Компанияның зор жойы қар каталогты 5-ті, 6-ті, кәмінде 10-ті мақсулаты новинка болады, сіз зеркіп қойшын үлгірмейсіз, физически үлгірмейсіз. Рахмат, мароқли сұхбатыңыз үшін, ішләріңізге омат тілейміз. Хар дойым мақсадларыңызге ерішіп барын. Рахмат, Севарапа.